Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Біз естеріңізде болса, адамның нәпсінің ауруларын тазарту керек болған нәжес ластықтар жөнінде айтып өтіп атқан едік. Өткен сабақтардан бір кішкентай тоқтама шолу жасаса, адам өзінің надандығынан, Раббысын танымағаннан, өзінің нәпсінің өзіне дұшпан екенін білмегеннен кибірге барады дейді. Тәкаппарлықтың әсілі негізі кибір екен. Адам кибірден құтылмай жәннатқа кіре алмайды. Және кибір деген нәрсе арқылы адам өзін, астағфирулла, Алла Тағаланың ақысы бар жерге кіріп кеткендей болады. Яғни шекарадан өтіп кетеді. Кибірдің түбі надандық десек, екінші жағынан бұл кибір адам өз-өзіне қараудан басталады. Яғни мен абзалмын. Мен ғана абзалмын. Мен ғана мақтымын. Мен деп. Яғни өзінің нәпсін ғана ойлайтын. Өзінің нәпсін жұрттан жоғары қойып, сол арқылы хақиқаттан, тура жолдан адасуына барады. Осы өз-өзін жоғарылау адамды кибір рияға итермелейді екен. Себебі бұл өзінің мықты екендігін білді. Енді өзінің ойында ғой, енді өзі мықтымын деп тұр. Енді жұрт та соны білсін дейді та. Жұрт та соны көрсін дейді. Мен мықтымын. Мен сондай ғибадатты күшті жасаймын. Білімім күшті, дүнием күшті, балашағам көп, пәлен деген руымын, төлен деген кісінің бір туғанымын деген сияқты, яғни өзінің емес, Алланың берген несібелерін өзіне жабыстырып, жұрт көрсін деп орнына бастайды екен. Мұның түбі ақылсыздық болады екен. Ақымақтық яғни. Бұл адам жұрт маған қарасын деу арқылы адам енді үшінші ауруға душар болады екен. Ол хасад. Себебі өзін жұрттан абзал көрді, кибір болды. Енді сол абзалдығымды жұрт көрсін деді, рия болды. Одан арғарай жұрт тек қана сол нәрсені менен ғана көрсін болады да. Басқадан ше? Басқадан көрмесін болады. Яғни хасад басталады, көре алмаушылық. Осы ластықтың, дерттің ең соңғы асқынған түрі болады. Бұл хасад. Хасадтың ішінде кибір де бар, рия да бар екен. Астағфирулла, өзі де жетерлі болатын еді. Міне, бұлардың бір-біріне осылай шым-шытырық байланысы бар. Яғни адам өзім десе басталды екен де барлық нәрсе. Яғни қашан өзінің нәпсін тәрбиесіз қоя берсе, яғни көп адам ойлайды, мен намаз оқыдым, ораза тұттым, бисмилла болды дейді, ал нәпсісі жүрегіндегі талтаңдап жатыр да. Оны тыяйын, қолда ұстайын демейді. Бірінші қадам сол тәкаппарлықтан басталса, ары қарай өз-өзін көрсетем деп рияға барады, сөйтеді де хасадқа барады. Осының жолында бүкіл қалған күнәлардың бәрін орындап бітіреді. Хасад дегеніміз не десе, ғалымдарымыз, хасад дегеніміз ол арабша сөз. Қазақшасы көре алмаушылық, күндеу. Мұның ғалымдарымыз жаңалдегі осы хасад кибір мен рияның інісі болса, солардан кейінгі туылған жаңадан бір өршіп өрбіген ұрпақ болатын болса, оның мағынасы қалай десе, хасад дегеніміз, яғни күндеу дегеніміз біздің шариғатымызда, басқа бір адамға Алланың берген нығметін кетуін қалау. Енді Алла Құдай біреуге бір нығмет берді. Қандай нығмет? Мысалы, Иблистен бастайықшы. Алла Тағала адамды жақсы көрді. Бітті, Иблисте
неғып оны жақсы көру керек? Хасат пайда. Бірінші кибір болды. Сөйтті да жұрттар сәжде қылғанда өзі сәжде жасамай, өзін халықтан бөліп алды. Онысы аздай хасат қылды. Яғни тек қана кибір қылып қоя қойған жоқ. Не деді? Сен мәлғун болдың деп еді. Мен оған көрсетем деді. Онда мәлғун болсам. Алла Тағала енді оны да жәннаттан шығарсын деді. Біреуге берген нығметтің кетуін қалауды хасат дейді. Бұл дерт біздің қазіргі көпшілігімізде бар нәрсе. Жүрегіміздің ішінде, түбінде қандай да бір дәмі болсын, реңі болсын қалыпта жатыр. Көп адам аңғара бермейді. Бұның зияндықтарын түсінгенде, қазір Құда қаласа иншалла айтамыз, түсінгенде барып түсінесіз, бұл нәрсе үлкен нәрсе екен ғой деп. Хасат демекші. Хасаттың түрлерін көрейікші. Қанша түрден бөлінеді? Жоғарыдан шығайық. Ауырынан жеңіліне қарай. Ең ауыры бұл хасат. Бұны иблиси деп атайды екен ғалымдарымыз. Кәдімгі иблис лайын, содан келе жатқан дәстүр болған хасат. Бұның мағынасы маған да жоқ, саған да жоқ деген дәреже. Яғни бір нығметті Алланың берген біреуге нығметін көрді да ол. Енді ол нығмет менде де болмасын, сенде де болмасын дейді да. Иблисті қараңыз, не істеді? Сәжде қылыңдар деді. Ол сәжде қылмады. Тәкаппарлық қылды. Оған дәлел Құранда айтты. Сені адамға сәжде қылудан не нәрсе тыйды, не нәрсе тосықтық жасады дегенде Иблис не деді? Ана хойрун минху. Мен одан абзалмын деді. Мен одан мықтымын, жақсымын деді. Бір жері мықты екен дейді әйтеуір. Қай жері Аллаху алам. Бірақ ол өзінікі емес қой, түсінесіз ба? Сылтаудың қараңыз. Мені оттан жараттың, оны топырақтан деді. Жараттың, сен ғой жаратқан, ойлаңызшы, Аллах оны жаратып атыр да, бірақ ол сол біреудің жасаған нәрсесін өзінен көріп тұр. Аллахтың алдында топырақ не, от не, айтыңызшы. Екеуінің бір абзалдығы бар ма? Мынау абзал екен, анау мықты екен деген. Аллахтың алдында еш нәрсе абзал емес. Еш нәрсе құнсыз. Өйткені Аллах ешкімге мұқтаж емес. Еш нәрсеге мұқтаж емес. Сондықтан Аллахқа оның қажеті жоқ, олардың біреуінің мықты, біреуінің басқасы болуы. Ол біздің ойда ғой ол. Пәленше болса мықты болады. Кейбіреулер ойлайды, ұлы жүз деген мықты, орта жүз деген мықты жоқ, кіші жүз деген мықты жоқ. Жүзге қосылмаймын, ой, мен төремін, мен қожамын, мен мықтымын дейді. Ешкім мықты емес, Алла мықты бәрінен. Біреулер шығады, арабтар мықты дейді, түріктер мықты дейді. Кім айтты оны, айтыңызшы? Кім қашан айтқан екен оны? Пайғамбардың аузынан не шықты? Сіздердің іштеріңізде, қызылдарыңызда, қараларыңызда, сарыларыңызда, арабтарыңызда, араб еместеріңізде бәрі бір. Сіздердің абзалдарыңыз, тақуаларыңыз деді. Аллаға біз түрімізбен, Аллаға біз күшімізбен, Аллаға біз қандай да бір нәрсемен бармаймыз. Алланың құзырына біз тақуалықпен ғана жете аламыз. Жақсы көзқарасына, жақсылығына Алланың. Ал ондай екен, көп адамдар осы бір Иблис лайынның нәрсесін өзіне сабақ алса екен. Яғни бір адамда көрген жақсылықты менде де болмасын, сенде де болмасын дейді. Кейбіреулерді естіттік, былай дейді. Оның түбін мүмкін ол түсінбестен пайда болды, түсініктен пайда болды. Былай дейді. Мысал, екі адам уағыз жасап жатыр да біреуге. Анау мен айтсам естісе дейді. Екінші жоқ, менің уағызымды естісе дейді. Сөйтіп екеуі бара жатқанда не дейді? Бір-бірін жамандайды. Ананы естіме, ол ана жерде бұрмалайды десе, екіншісі келіп айтады. Жоқ, оның білімі жоқ, оны естімей-ақ қой дейді.
Ол ортадағы адам не істейді сонда? Екеуіңді де естімеймін дейді. Қараңыз, маған да жоқ, саған да жоқ болды. Соны істемекші, да? Біреулер соны өзі білмей істейді, а біреулер сол торды құрады, басқа соған түссін дейді. Халайық, Абай атамыз айтады, ақырын жүріп, анық бас, еңбегін кетпес далаға дейді. Яғни, ақырын жүріңіз, және анық басыңыз. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтады, «Инна дина мәтин» мына біздің дініміз қатты нәрсе. «Фауғилу фихи бир-рифқ» оған жұмсақтық пенен еніңіз дейді. Яғни дінге жұмсақ, жұмсақ, жұмсақ ену керек. Бізде Шымкенттегі сөз бар ғой, мұсылманшылық әсті-әсті деген. Дәл сол мағына. Яғни жәймендеп, жәймендеп еніңіз дейді. Өйткені апырақтаған адам өзінің астындағы атын да қалдырмайды, жететін жеріне де жете алмайды дейді. Міне, біздің дінімізге көп адам келеді. Келеді да не дейді? Бәрін істей қалам дейді. Өзінің оқығанына бір үш ағай, төрт ағай болды намазды. Өзінің Аллан танығанына одан да аз уақыт болды. Сүйтеді да бәрін істей бастайды. Түнгі тахаджудқа тұрады, ананы істейді, мынаны істейді. Оны істеме демейміз, машалла ғой, күшті нәрсе ол. Бірақ адам өзінің әліне қарасында, аяз әліңді біл, құмырсқа жолыңды біл дейді. Адам өзінің әліне, нәпсісіне қарасын. Жәймендеп, жәймендеп кірген абзал. Көргенбіз ондайларды. Барлығын бірдей жасайды да, кейбір бауырлар бар. Иманы жаңалдегі мықты болып, уағыз естіп, Құран естіп, сүйтетті үйіне барапта тахаджуд бастайды, бисмилла дейді. Сүйтетті бір 10 ракаға тахаджуд оқиды, ұзағынан түсіріп. Сүйтетті бір ай бойын тахаджудтың екінші бетін қарамай жүреді. Не болды сосын? Тахаджуд оқыған бола ма сол енді? Хасад бұл иблистен келсе үлкен нәрсесі. Яғни соның үлкен дәрежесі адам біреудегі нығметті көре алмау. Көре алмау дегеніміз соның кетуін аңсау. Сол кетсе екен нығмет. Иблис адамның жәннатты бергенін білді. Иблис Алла Тағаланың махаббатын сезінді адамға деген. Адамға деген Алла Тағаланың жақсы көзқарасын түсінді. Сөйтті да сол жақсы көзқарасты жаманға өзгерткісі келді. Қандай құнменен? Оған не баға керек? Ол бағаға тіпті өзі де кетсе пейілі болды соған. Яғни, өзімді де құртсам, құры берейін дейді да. Болмаса, Алла оған, астағфирулла, мүмкіндік берер ме еді? Валлаху алам. Алла кешірімді ғой. Мейіріміне шек жоқ, кешіріміне шекара жоқ. Басын иіп, «Я Раббым Алла, кешір мені» деп сәжде қылса, «Валлаху алам» не болатыны? Бірақ не істеді? Өзінің бүкіл болашағын тікті да, не үшін? Көре алмаудан. Алла анаған жақсы қарап қойды. Оған жәннатты отырғызып қойды. Құртам мен деді. О, құртуға не керек дегенде, бүкіл өзімді тіксем деді. Сөйтіп Аллаға, «Мені маған рұқсат бер, өйткен сонша ғибадат қылдым, сонша саған деген нәрселерін жасадым, соның ақысын бер маған» деді. Не істейсің? Маған уақыт бер, қияметке дейін өлмейтін уақыт бер. Оны не істейсің? Мынаны және бұнан тарқыған ұрпақтың бәрін дозаққа тығам деді. Өзі ше, өзі біліп тұр ғой, өзі де кететінін біліп тұр. Бірақ оған бәрібір, жүректе хасат тұр да, өзім күйсем күйем дейді, бірақ сені де алып кетем дейді да. Яғни менде де жоқ, сенде де жоқ дейді. Бұл ең үлкен дерті. Екінші шегара, ол біреудің нығметінің кетуін тілейді, бірақ өзінде болса екен деп тілейді. Өзіне қайтып келсе екен дейді.
көріп жүрміз. Кейбір жерлерде, бір ауылды жерлерде бір қарияларымыз имам болады. Жас бала оқып, білім алып, әжептеуір барса, ана кісіні имам жасатпайды. Неге? Дейін бар қалтасына түсіп тұрған дүние да бұл жерде. Атақ, мансап. Әлгі жас ше, ол жас не, ол оңай ғой, вахабис дейді да қуып жібере салады. Болды, ол вахабис қой. Тыңдамаңдар оны. Ар кеткенде руға тиісет сосын. Ол ру бөлек қой оны. Не ол ол? Ол пәленшенің балдары, біз төленшенің балдарымыз ол. Сонда сол мешітті соның балдары сатып апты ма? Мешіт кімнің үйі сонда? Пәленшенің балдарының үйі ма? Сол балалардың үйі ма? Сол пәленшені ата деген кісіз өзі тырнақтап салдырды. Неге салды сонда? Егер сол өзінің нәпсісі үшін салса, өзінің ұрпағы үшін салса, ол Алла үшін болмайды, біліп аңыздар. Ол жерде ықылас жоқ. Ол жерде ықылас жоқ, ол Алла үшін болмайды, ол мешіт. Мешіт қай уақытта Алланың үйі болады? Ол үй Аллаға берілсе, Алланың үйі болады. Алланікі бол. Яғни, кім Алла Құдай дейді, соған есік ашық. Құранда айтады. Кім де кім Алланың сәжде жасайтын орындарынан және Алланы зікір ететін орындарынан тыйса деп келетін Құранда аят бар. Сондай адамға Алла Тағала мына дүниесі түгіл арғы дүниесін де уәде бермейді. Мына дүниесі де күйеді, арғы дүниесі де күйеді. Екі дүние ол кісінің бақытсыздығын тілейді Алла Тағала. Ойлаңыз. Көп адамдар өзі сол жерден айрылып қалам дейді да, екінші өзінен сол орынға лайықты адамды көре алмайды. Бұл барлық жерде бар. Біреу сауда қылып жатады. Ана кісінің алып келген тауары жақсы шығар. Саудасыз адал шығар. Жоқ, бәрібір оған. Ол алдап сатады ол. Тараздан ұрып атыр ғой, көрген мен, білеміз ғой оны. Жанында тұрмыз күніге. Пәлен грамм жеп қойып қояды, қойып қойған ол. Дейді, менен ала бер. Яғни маған келсе дейді да, анаған бармаса дейді. Менде болса, анада болмаса дейді. Бір нәрсе айтайын мысалы. Бір жігіттер айтады. Ұлтымыз бөлек еді, бір елдеміз дейді, Құран жаттадық. Әдейі сол біреу-біреу деп айтып отырмыз, ұлттық болмасын деп отырмыз. Ұлтымыз бөтен еді. Бөтен елге келдік. Сода Құранымыз жанымызда бізді шақырған соң, сол жерге имам болып, екеміз Құран оқысақ, екемізге қарап, халық басын шақырып, ішіндегілерін біреуін естіп қынжылдым дейді. Шіркін-ай, жақсы жаттапты Құранды, әдемі оқыпты, әттең ұлты бөлек қой деп айтады дейді. Көрелмаушылықта. Құдай неге соған бердің деу да? Бұл көрелмаушылық пайғамбарымызда да болған, білесіздер ме? Құранда айтылады. Құранда былай деп аят келеді. Егер шын пайғамбарлық берілсе, мына ұлы екі қаланың, біреуі Таиф, біреуі Мекке, соның ұлықтарына бермей ме, мынау жалаң аяққа бергеннен деп пайғамбарымыз айтады. Пайғамбарымыз кедей семьядан болады. Бірақ сол елдегі үлкен ірі ақсақалдар неге соны сол ақшасы жоқ адамға берді дейді. Сол ұлылықты, сол пайғамбарлықты. Маған беру керек еді. Деп хасаттан жүрегі соған күйгеннен дінге кірмейді. Міне, адамды исламнан да айырады бұл нәрсе. Иманнан да айырады. Хасат дегеннің екінші дәрежесі осы еді. Сол маған болса, анадан кетсе дейді. Барлық нәрседе сол. Қазір барлық нәрседе сол бақталастық бар. Спортта да бір жігіт, о, Алла берген бір талант болып бара жатса, екінші бір көкейде жағдайы бар, бірақ жанындағы тоқтысы
әйтеуір қошқар бола алмады, не істейді енді? Мына жерде паралап, арам жолменен ана кісінің бағын тайдырады. Сөйтеді де, мынау жеңді дегізіп, жұрттың бәрін аузын жабады. Баяғыда бір кісі биге барыпты, біреумен таласып, қазы, судья, сот. Сөйтіп бара жатып, қалтасына 40 тілі салып барып, әлгі қазының қалтасынан салып кетіпті. Ертең осы уақытта келейік біз деп. Соменен ертең келсе, әлгі қазекең басы төмен салбырап, күмілжіп, бір уәжі айтамай отыр дейді. Содан енді ана өзінің берген 40 тілләсін айту керек қой енді бір нәрсе. Молдеке 40-а сөйлесеңізші депті. Жаңа деген ау, 40-ы бар қой. Молдеке былай 40-а сөйлеңіз, бүйтіп не қылмай дегенде қысылмаңыз депті. Сөйтсе, әлгі молдекең басын көтерер-көтермес, 40-а сөйлер едім ау, бірақ жүзім жаңылып отыр деген екен. Біреуден екіншісінен 100 тілі алып қойған да, анадан 40 тілі алып қойған. Содан мынаған 40-айын десе, мынада 100-ін деп отыр да. Халайық, параны алушы да, беруші де Алланың жолынан тайған адамдар. Арамды беріп, арамды алған адамдар. Алла тағала бұларға дозақты уәде еткен. Бұл үлкен күнәлерінің бірі болады. Бірақ адам көре алмағаннан сол нәрсеге барады. Біреуді жығайын, біреудің бағын тайдырайын, біреуді құлатайын дейді. Парамен барады. Қазақта сосын сөз бар. Бара бергенше, пара берсе іш дейді. Біреулер ойлайды. Шымкенттіктерде ғой пара дейді. Бірақ мен алматылықтардан да, астаналықтардан да бізден кемін көрмедім. Үлкен қалаларда шабананды да үлкен болады екен беретін. Енді біздің елдегі 200 теңге тиын болса, бізге ақша ол. Үлкен қалаларда ол тиын, сол үшін ол қарамайтын оған. Халайық, мына жер жақсы, мына жер жаман деу керек емес. Халықтың алып қашты сөзінен күлкім келетіні ғой. Пара, бәр жерде пара. Бәр жерде осы жаман нәрсе алып баратқандай. Халайық, мұсылман емеспіз ба? Намазхан емеспіз ба? Сол нәрседен бетімізді бұрып, абыройымызды теріс қарай алып кететін уақытымыз болған жоқ па? Бетіңізге ұят емес па? Оқыған намазыңызға ұят емес па? Сол параны жүрегіңіз ауырмай, жүрегіңіздің ішінен бір қиыншылық көрмей бере салу деген. Біреулер соны екінші басқаша түсінеді. Ана жерде пара бермейм дейді. Сөйтеді да пара бермес үшін бәле қуады. Осы жерде мен заң айтайын деп заңгер болып кетеді. Халайық, біреудің көңілін ауырту, біреуге тіл тигізу балағаттау да бір үлкен күнә емес па? Халайық, хасаттың екінші дәрежесі осы еді. Менде болса екен, ана кісіде болмаса екен деген нәрсе екінші дәрежелі хасат болады. Бұл да ауыр күнәлердің бірі. Алла тағала бұларға да үлкен ауыр уәделер жасаған. Үшіншісі, жоғарыдағы екеуінен жеңілдеу. Ол біреуде бір нығмет көріп қойса, сол менде болса екен, анадан кетсе екен деп тілейді, бірақ амал жасамайды да артық. Яғни әшейін тілегінде, жүрегінде қалады. Көре алмай, ішінен тынып жүреді. Жеңіл желпі дейсіз ғой, күнәнің жеңілі жоқ. Жүрегінің ішінде тұратта сол хасады. Сол кетіп қаса екен. Содан Алла соған беріп қойдау әттең. Бірақ бір нәрсе жасайын десе, Алладан қорқады, халықтан қорқады. Әйтеуір бір нәрсе тосады оны. Артық ол кісіге қарсылық жасауға да. Бірақ
сондағыны өзі жүрегінен ұнатпайды. Бұл үшінші сатысы болады. Ал пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның айтқан хадистерінде тағы да бір хасад бар. Ол хасадты орыстар ақ хасад деп атайды. Мұны арабтар ғибта деп атайды. Қазақшада енді мұны таба алмадым, енді ренжімеңіздер. Мұның мағынасы бір адамда бір жақсылық көрсе соған қызығуды айтады. Бірақ қызыққанда да сол нығметтің кетуін тілеу емес. Менде де болса екен деп қызығып тілейді. Бірақ анада да бола берсін дейді. Бұған пайғамбарымыз рұқсат берген. Бұлай деп айтады. Үш нәрседе хасад дұрыс деп айтады. Дұрыс дейді. Соның біреуі, Алла Тағала біреуге мал берген, ол малды оңды солды Алланың жолында жаратып жүр. Екіншіге, Алла Тағала білім берген, ол білімді оңды солды Алланың жолында тарқатып жүр. Үшіншіге, Алла Тағала білімді де, малды да берген дейді. Қызықсаң, осыларға қызық дейді. Яғни, Алланың жолына қызығамыз. Мутафифин сүресінде Алла Тағала айтады. Жәннатты суреттеп айтады. Жәннаттың басқасын айтпай ақ қойыңыз дегендей ғой жаңа Құранда. Басқасын жарайды, ұлы нығметі мынадай, үлкенін айтпай ақ қояйық. Олардың ішкен сусындарының түбіндегі қалдығы дейді. Хитамуху миск. Әтір дейді. Қалдық суы әшейін, түбінде қап кеткені әтір болады дейді. Біз ғой шайдың түбінде қалған шәмбесін төгіп тастаймыз. Сол түбіндегі сәншейін ғанасы, сол миск болады дейді. Міне, осы нәрсеге таласам десең, талашшы дейді. Осы нәрсеге жарысам десең, жарыс дейді. Бір адамды естіңіз, тахаджуд оқыватыр екен. О, Алла қабыл етсін, енді мен де оқиым деген жақсы. Мен де оқиым, одан да асырып оқиым деген жақсы. Бірақ ондағына кетуін тілеу емес, Құдай оған да берсін, Аллах оған да бере берсін, бірақ мен де одан өтіп кетейін деп таласу екен. Омар айтады, Абу Бәкірді көретінмін да жақсылық нышанын көріп таласатынмын дейді. Абу Бәкір мен таласа деген жақсылыққа да, не істесе мен де содан асырып істегім келетін дейді. Күндердің күні пайғамбарымыз айтты дейді. Таң намазына келдік, ұйқымызды зор ашып отырмыз. Бүгін ауырған адамды зиярат қылғандарыңыз бар ма деді. Таң атып отыр ғой енді. Тас қараңғыдан енді көзімізді ашып келдік. Үндемей отсақ, Әбу Бәкір айтты дейді, мен деді. Жанымда пәленше деген кісі тұрады ғой, танимыз дейді. Кішкентай ғана қала ғой енді Мәдина. Сол кісі науқастанып отыр еді, сол мешітке шығып бара жатып, соғып қалын сұрап кеттім дейді. Жақсы екен. Бүгін садақа бергендеріңіз бар ма дейді. Бәріміз үндемей таңырқап отырмыз дейді. Таң атты ғой. Қаяқтың садақасы? Абу Бәкір мен деді дейді. Ана көршім бар еді ғой жанымда. Сол түніменен қиналып шыққанын байқап, соған үйдегі бір азын-аулақ анамнауды алып шығып бердім үйіне дейді. Содан пайғамбарымыз жаназаға қатысқандарыңыз бар ма деді. Таң атып атыр қайықтың жаназасы. Тағы да таңырқадық дейді. Бұл қандай жаназа деп. Сөйтсек, Әбу Бәкір мен деді. Кеше түнделетіп пәленше дүниеден өтіп еді. Бүгін тездетіп қойып келдік деген екен. Қараңыз. Сонда барып, Әбу Бәкір, мен саған жете алмайды екенмін ғой дедім дейді. Білесіздер өздеріңіз. Әбу Бәкір дүниеден өтіп атқанда, Омар басын шайқапты. Әбу Бәкір, халифа болдың да, сенен кейінгі халифаларды қинап кеттің ғой деп. Омар өлгенде,
Осман тұрып, «Ей Омар, халифа болдың, бірақ өзіңнен кейінгі халифаларды қинап кеттің» деген екен. Яғни саған жету қайда деп. Бір-бірін абзал да көрген біздің сәләфтарымыз. Бір-бірімен жарыса да білген. Яғни жарысқан кезде анау менен төмен деп жарыспаған, анау менен абзал. Мен көп жасасам да анау менен де артық жасайды деп таласқан. Біз ғой мешітке кіреміз. Кіргенде талтаңдап кіреміз. Пәленшелер ма бұлар? Білмейді олар. Бидатшиктер ғой. Біз ғой білетін. Менікі ғана дұрыс. Мен осындай жолмен жүрмін. Жұрттар ше? Жұрттар ондай жолды білмейді. Білмей қапты да. Өзі соны тауып алған екен. Мықты екен да. Соны менен сүйтіп кіреді жұртқа. Мен. Сосын мені көрсін деп, ана мынау сөздер, сондай қылықтар соны істейтін істеп көрсетіп қояды анда-санда. Сүйтеді да, онысы аздай, тағы басқа біреуде сондай құлшылық болса көре алмайды ма? Көпшілік сол жаққа қарай кетіп баратқанын жүрегіне қысылады ма? Жек көре бастайды басқаларды. Бұл не дейсіз? Үш ауруда бар ма? Кибірде барау, рияда барау, хасатта барау дейсіз. Бір адамдағы жақсылықты көріп, пәленше менен артық намаз оқып қойды, мен намазды дұрыстауым керек. Пәленшені байқасам ораза тұтып жүр, мен көбірек тұтайын. Байқасам пәленше садақа жасап жатыр, мен көбірек садақа жасайын деп таласпаймыз ба халайық? Адамдар, сахабалар қанша таласса да пайғамбардан озалмаған дейді жақсылықта. Бір күні сапарға шықтық дейді пайғамбарымызбен. Сөйтіп бәріміз тұрып алып, әркім өзіне іс бөліп алып жатыр дейді. Яғни озып кеткісі келіп отыр ғой. Мен тамақ жасайым, мен су алып келем, мен жаңалдық ондай жасайым, мен аттарды байлап келейін деп үліп алып атсақ, пайғамбарымыз онда мен отын терем деп айтты дейді. Сондағы ең ауыр жұмыс отын теріп еді негізінде дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам, мен пайғамбармын. Мен озып кеттім бәріңнен. Болды деп қолын қусырып отырбаған емес. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам ыдыс аяқта жуған. Немерелеріне қарап үстіне де сигізіп қойып, солардың сиген жерін жуып отырған, киімдерін жуып. Біз ғой үстімізге бала білдіріп қойса, келіншегімізге жүгіріп барамыз. Пәленше, на не болды енді мынау? Ауыстыр енді. Сіз кішкентайсыз да енді, сіздің памперсіңізді ауыстыру керек енді қазір. Мынау не мынау? Әкел басқа нәрсеңді. Сонда өзі өмірінде ондай болмаған, өзі білдірмеген да. Құдай сақтасын, одан да сорақысын жасаған шығармыз, дай біле. Ол кезде білмейміз да ғой не істегенімізді. Халықта сөз бар ғой. Халықта сөз бар. Тірінің бәрі пілдей, өлінің бәрі бірдей дейді. Тірі кезде бәріміз пілміз да. Жүрген әр қайсымыз бір-бір пілміз. Орнымыз зілмен дейді ойлаймыз. Бірақ шындап кегенде кім біз? Кім біз? Абай айтады, адам боқ, көтерген боқтың қабы, одан сасық боласын өлсең дағы дейді. Айтып көріңші, ей пәленше, өзіңізге да, сен тезексің ғой, өлсең одан да сасық боласын. Неге мен міндейсін? Бір ғалымнан сұрапты. Мен адам қандай десе, мен адам таудың басына шығып алып, жұртқа қарап тұрған адам сияқты дейді. Жұрттың бәрі оған майда-майда көрінеді. Өзі деген жоғарда ғой енді, қайда таудың үстінде тұр. Бірақ бейшара білмейді ғой, жұрт та оны көрмей тұрғанын дейді. Таудың үстінде бір қара бір нәрсе тұр. Тас ба, адам ба, не болды? Өсімдік ба? Әйтеуір жыбырлайды бір нәрсе.
Бірақ оны қайықтан білесің, мұрнын бүйтіп шүйіріп тұрғанын, е? Қалайғау. Осылай талтаңдап жүріп ертең, іші тола құрты бар, жалғыз өзіңіз жатып шірейтін қабірге шолп етіп түсіп кеткенде не болады? Алланың құзырына барғанда не болады? Менмін деп неңізді айтасыз? Бәрі Алланыкі ғой. Бәрі Алланыкі. Дене ма? Алланыкі. Рызық несібе ма? Алланыкі. Мал ма? Алланыкі. Несіне масаттанады біреулер малына? Бір кісілер айтыпты. Мал дегеніміз халалуху хисаб, харамуху азаб дейді. Малдың адалы есеп болады. Ертең қияметте есепті береді. Арамы азап болады, дозақ болады дейді. Несі жақсы дейді. Халайық, нығметті бәріміз сүйеміз, жақсылықты бәріміз ұнатамыз. Бірақ өзіміз бергенді мақтануды мында қойып енді, біреудің бергенін көре алмау деген қандай үлкен нәрсе десеңіз. Біреудің берген нәрсесін, біреудегі нәрсені, оны кім берді деп ойламайсыз ба сонда? Кім беріп тұр, оны айтыңызшы, бұл дүниеде беретін кім ол өзі? Алладан басқа кім бар, қолында заты бар? Бізде дым жоқ қой өзі. Бір садақа бергеннің өзін бердім деп кейбіреулер бүкіл газетке жазып беруге сәлақ қалады. Сондағы берген білмеймін не екенін. Ойлаңыз, біреулер енді сонда оқыған намазын жоғары қойып жібереді. Ол кісі таң намазын оқиды екен. Сол үшін түске шейін ұйықтау керек екен. Сонда ораза тұтатын болса, онда күнімен жатып ұйықтайды ғой ондай. Не істейді сондай? Ол кісі қажылыққа барып келсе, білмейміз енді ол кісі не істейтінін содан кейін. Біз бағатын шығармыз оны, бәріміз. Қалай болды сондай енді? Пайғамбарға қарамаймыз ба? Үлкендерге құрметі болған. Өзінің ағасы Әбу Талиб, кәпір, кәпір ойлаңыз, е? Құдайға сенбеген, сенімі нық болмаған, иманы толық болмаған кәпір, соған құрмет қылады. Соны құрмет қылып өтеді ағасын, әкесінің орнында болғасын. Ойлаңыз. Бір тарихта бар мекен Әбу Талибқа уф деген кезі пайғамбардың. Бір тарихта бар мекен Әбу Талибқа кетшей мен өзім білем ғой дейтін. Ой, сен кафирсің ғой, мен сен айтқан істемейм дейтін. Не бар екен, қашан айтыпты, қаны тарих? Біреулер айтпақшы, дәлел. Қаны дәлел. Біреулер жүрек, қорықпайды. Мен әкешем кәпір ғой дейді. Мұнда қорқпай айтуға болады дегенде кәпірдің баласы деп, е? Жаңа. Кәпір туған деп, е? Не дейсің сен оны? Мақтаныш па сол? Ол ғалымның барлығы емес қой. Бір шетіндегі кейбіреу ғой, намазды тастаған кәпір дейді. Бірақ намазды қалай тастаған әңгіме басқа жақта емес па? Егер намазды шынымен ақ маған бола береді оқымауға, немесе намаз деген парыз емес, намаз деген ол бұйрық емес Алланың десе, онда әңгіме бөлек. Бірақ мен намаз оқимын десе, ол Алланың алдында қалғанына өзі жауап бермей ма? Біз емес қой, қолымызда таразының кілті бар. Алла емес пе өлшейтін? Алланың ұлылығын қараңыз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям басын сәждеден көтермейді дейді. Қиямет күні. Адамдардың барлығы жәрдем іздеп жүр дейді. Қиямет қашан басталады есеп қисап деп. Адам атаға барады, сахи хадисте келеді. Адамға барады, ұлы пайғамбар Мұсаға барады, Исаға барады. Бәрі қашады дейді. Менің бұнда бұйрығым жоқ, менің қалым не болатынын білмеймін дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға халық барса, ата-анамыз оған құрбан болсын. Мен ғой соған жаратылған дейді.
сол шапағатқа мен ғой жаратылған дейді. Барлық пайғамбарлар өзінің бір ақтық дұғасы бар еді, ол соларды оқыған. Бірақ мен қияметке сақтап қойдым бүкіл халайыққа дейді. Пайғамбарымыз адамның аты бар, адамзаттың барлығына сақтаған, тек мұсылмандар деп емес, түсінесіз ба? Исі адам деген затқа шапағат жасайды. Бүкіл адамзатқа. Бүкіл адамзатқа ойлаңыз. Пайғамбар. Басын сәждеге қойып дұға етіп тұрмайды дейді. Алла Тағала оған көтер басыңды. Сұра, барлық нәрсе беріледі. Есеп қисап басталды десе, басталады дейді есеп қисап. Бірақ пайғамбарымыз басын көтермейді. Көтер десе, менің үмметім, үмметім деп айтады дейді. Қараңыз, сенің үмметіңнің ішінде 70 мыңы сұрақ жауапсыз кіреді көтер басыңды дейді. Басын көтереді. Бірақ жәннатқа кірерінде кіріп ары қарай өтпей тағы тұрады дейді. Неге десе, үмбетім дейді. Өйткені кейбіреулер де дозақта әлі. Содан Алла Тағала шығар үмбетіңді дейді дозақтан. Ішіне кіріп бұйрық алдырады. Періштелер кіріп бүкіл ішіндегі пайғамбарымыздың үмметінің бәрін шығарады. Сонда Алланың жомарттығын қараңыз. Алланың ұлылығын қараңыз. Олар ғой жомарт дейді. Анау пайғамбарлар. Бірақ мен одан да жомартпын. Қайсы бір адамның жүрегінің ішінде қылдай да зәре дейді иман болса, соны мен дозақты харам еттім дейді екен. Шығарыңдар. Бүкіл халайық ішінде ойлаңыз. Жүрегінде зәре дей иманы бар адам осылай шығады. Бұл сахих мүслимде келеді осылай. Қай хадис емес, сахих мүслимде осылай келеді хадис. Кімде кімнің ақтық сөзі «Ла иля илла Мухаммадур Расулулла» болса, Алла Тағала оған не болса, о болсын. Оны бір күні, күндердің күні, яғни қайда баратын Аллаху алам, оны күндердің күні жәннатқа кіргізеді деген мутавватир хадис бар. Әшейін сахих деп айтамайын, ахад деп айта алмайтын жоқпын. Мутавватир хадис бар. Көп адамдар екінші бір адамның жақсылығын көреді. Бірақ көргенде оған жақсылық тілеп тұрып қызықпайды, жамандық тілеп қызығады. Алла соны алып қойса екен, сол нәрсесі болмаса екен дейді. Халайық. Мен енді осы жерде бұның қайда алып баратынын айтқым кеп тұр. Біріншісі, хасатшы адам осы дүниеде махмум, қайғы қасіретті болып жүреді. Жүрегінің бәрі тар болып тұрады. Қаяқтан кеңейсін, енді Құдай берді деп басын көтере берсе, одан абзалдары көп та. Халықта сөз бар, күш атасын танымас дейді. Мен күштімін демей ақ қойыңыз, сізден күшті табылады әр жерде. Мен баймын демеңіз, сізді он орап алып кететіндер бар. Мен мықтымын, білімдімін деген сізді ойыншық жаспала қылатын адамдар бар. Бір екі ақ сауал менен. Бала тағы да оқып кел деп. Халайық, немізді мақтанамыз. Ал соларды көргенде кейбіреулерде хасат болады. Көралмаушылық, күндестік болады. Жүрегіне қысылғаннан әлгі адамға жамандық тілей бастайды. Халайық, мұсылман мұсылманға қашан жамандық тілеп те айтыңызшы. Ла иляха илля Алла Мухаммаду Расулулла деген
иманның қанша бөлігі? Бәрі емес па? Ал енді осыны айтып атқан адамды біреулер келіп, бір кісі айтады маған, осы сендерде бәле болдыңдар ғой, біздің дағуатымызға араласып, келші бір-бірімізге лағнет айтайық дейді. Ойласаңызшы, оның артын түсініп тұр ма білмедім. Расында да үртүрлі болдым. Ойладым, Алла Тағала екемізге де лағнет айтса, не болғанымыз деп. Өткені, астағфирулла валиллахил мәсәлул аъля, Алла Тағала оған тең емес. Өз басымның мысалы екі балам таласып жатса бір нәрсеге, мен екеуін де соғам. Шыны керек те, көп адам сөйтеді. Біреуінікі дұрыс болып тұрса да, екеуін қатар соғасыз. Әділет болсын дейсіз да, жейсін да екеуі де деп, таласқанды көреді деп. Астағфирулла, Алла Тағала мейірімді кешірімді зат. Біз лағнет айтуға келмедік қой бір-бірімізге. Кәлима айтқан адамдар бір-біріне лағнет айтса, кәлиманы білмей жүрген адамдар тиіш қала бере ме сонда? Біз соларды хидаятқа бастаудың орнына бір-біріміздің нанымызға таласамыз ба? Алланың жері кен ғой. Неге соншалықты бір-бірімізге тарлық қыламыз? Сондықтан хасатшының бірінші көретіні жүрегіндегі. Жүрегі тар болады оны. Екінші көретін нәрсесі ол кісінің досы болмайды. Себебін айтайын ба? Өйткені ол жақсылығы бар адамның бәрін көре алмайды ғой. Кетуін қалайды соның. Ақыры бір күні тілінен ісінен шығады сол дұшпандығы. Сосын достары жайлап кетеді одан. Кетпеген жағдайда да оның досы жоқ дегенім, ол ішінде басқалармен дос емес ол. Өйткені басқада жақсылық барда бір нәрсе. Сол жақсылықты көріп қойса ол егер, бітті, ол соны көре алмай күндес болады. Қашан содан сіз бір жерде озып кетсеңіз болды, біттіңіз ана жерде. Ол сіздің дұшпаныңызға айналады. Хасатшының досы болмайды. Үшіншісі, мына дүниенің пәктігін сезбейді бұл кісі. Мына дүниенің бәрі бұл кісіге лас болады. Өйткені сол тар болмағыр бір қапастың арасында жүр ғой. Бір кісі айтып береді. Енді Алла Тағала Құран-ы Каримде айтады. Біз өзіміздің сүйген пенделерімізге арғы дүниеде де, мына дүниеде де тіліне жақсық сөздер береміз деген сөз бар. Арғы дүниеде жақсы сөз кәлима ғой, ля иллаха илля-лла. Мына дүниеде де жақсы сөз кәлима, ля иллаха илля-лла негізі. Осы ұлы сөздің мысалы бір кісі айтып береді. Жанымда көршім бар еді. Әлгі көршім профессор оқыған сондай доцент, наук сондай бір кісі дейді, айтыр өзім біле бермеймін, мен айтыр қарапайым диқаншымын дейді. Сол көршім енді бір жиын жасағасын, кішігірім жиын дейді енді, үлкен де емес. Сол мені көрші ғой, Құдай көрші деп кел деп шақырғасын, бардым дейді. Барсам енді кім отырады дейді ол профессордың жанында? Кілең өз сияқты қасқа бастар дейді. Сөйтті да таласып кетті дейді. Анау мынау енді барлық еске кіріп шығып жатыр, ақыры енді басқасы қалды ма, менің түрімді көрді, кішкентай намазхан болып сондай болып отқаннан кейін біреуі тисе бастады дейді. Осы негізі бар ғой, Құдай бар ма жоқ па, ислам деген дұрыс емес ау, Мұхаммед деген өзі қалтасынан ойлап тапты осын бәрін деп кетті дейді, біреу бір жаққа қарай лағып. Екінші қасқа бас оған жанына қосып алып тағы кетті дейді, басқа жаққа лағып. Сонымен ана жерде ішім күйіп баратыр, бір нәрсе айтайын десем ананың бәрі институтта ауысып тастаған адамдар, мен бишара қара жаяумын, не деймін деп ішім күйді дейді. Ана жерде отырдым да осыларға бір жақсы сөз айтсам екен, Алланың дінін бір қорғап қалсам екен деп отырдым дейді. Алланың дінін қызғану дұрыс нәрсе ол. Қызғанғанда бірақ бізде исламда арам нәрсемен де кете бермейміз. Бәлки Алланың рұқсат берген адал нәрсесіменен
жақсы сөзбен қайтарамыз. Сонда дейді, бәрі айтып бола бергенде мен айттым дейді, болдыңыздар ма? Айтып болдыңыздар ма? Иә, иә. Енді мен айтайын дедім дейді. Сыймай баратыр. Қайдан бастарын білмеймін, бірақ Құдай сөзіме диқаншы ғой енді. Сол бір аузыма сөз салды. Ислам деген бір бау дедім дейді. Бір бау. Бау боғасын қоршауы болады, есігі дарбазасы болады. Сендер сол баудың ит қыс күретін тесігінен кіріп көріп жүрген шығарсыңдар. Міне ағында есігінен кірсейші, тамаша болады деп айттым дейді. Қараңшы, ана бишаралар бітті дейді, бірақ ауыз сөз. Өйткені ит құс кіретін тесігі нәжес нәрсе қалдырып кетеді ғой, тесік қой ол. Әркім дәрет сындырып кетеді, сол жерге кіріп барады. Жаңа ит құстың жүн түні, жаңа сасық нәрселері қалады. Сосын бүйтіп қарайды да, ислам бәрі осы екен ғой дейді. Содан ғой анау жұрттарды көреді анау. Жаңағы иығына бомбасын асып алады да, міне бисмиллахиррахманиррахим деп өз өзін жарып жіберіп кәлима айтып жатады. Ой, міне мықтымыз деп, басқамыз деп. Халайық. Сөйтеді да, соларға қарап алады да, бүкіл исламға қара жауады. Оның артында кім тұрғанын жұрттың бәрі біліп тұрса да қара жауады. Ол қалай жасалып атыр, неге жасалып атыр түсінбейді. Халайық. Жаңадан мына дін келді екенде біреулер топтан топқа шығып кіріп жүреді. Білмеймін. Мен таң қалдым мен. Бір кісілер айтады. Осы уақытқа шейін дейді, кірмеген тобым қамат қалай қай жолды ұстансам екен деп менен кеңес сұрай, құлақ қалайын дедім. Пірге қол беріп софыда болдым. Хизбу тахрирге кіріп, оған да кіріп шықтым. Ананы көрдім, мынаны көрдім деп бір 3-4 топты айтқан кезде таң қалдым мен. Ветеран екен да. Енді қайсыған кірейін деп тұр да енді сонда. Тағы да не моды деп. Айтпай, сол біреуіне кірмей жырамайсыз ба дедім. Біреуіне ешқайсына кірмей бейт. Тие жай бүйтіп, бүйт жырамайсыз ба? Бүйт жай әшейін. Өзім жай деп. Жұмыссыз деп. Ойлаңызшы. Таң қаласыз халыққа. Осы адамның күндес деген бір күндестігі бір ауыр болса хасад, соның нәрсесі осы дүниенің пәктігін, рахатын сезе алмайды. Сөйтеді да, дүниенің бәрі оған тас қараңғы болады. Не дейді сосын әлгі адамдар? Айтады, елдің бәрі сенің дұшпаның дейді. Оларға сырыңды айтпа, елдің бәрі сенің жауың. Оларға жаңағы нені жаңағы ешқашан өйтпе, жұмсақтық жасама. Қазір сондай нәрсеге кетіп баратырмыз. Біздің қазақ деген нәрсемізде көп нәрсе қалмады. Бұрын Құдай қонақ деген болушы еді, ол қалды енді. Біреудің есігін кешке жақын қағып, кешіріңіз, сіздің үйіңізде жатып кетейінші деп айта аласыз ба? Басыңыздан кастрюлкемен бір қояды, болды сосын. Ол қалды енді. Енді екінші бір қоңсыңызбен танысайын деп бір табақ тамақ қылып, кішкентай бөлісейіз деп апарып берсеңіз, анауыңыздан жеркеніп тұрады. Нан мусора тастай салмадыңыз ба деп. Бізде табақ шығу деген болған баяғыда. Біз тәтті тамақ жесек, жұртқа соны бөліп беретінбіз жанымыздағыларға. Қазір ғой, үлкен қалаларда үйде тұрады, екінші көршісін танымайды. Мынау көршің бар ма өзі десе, біреу кіріп шығады айтып өтті. Біреу де оған. Ұлтын да білмеймін, түрін де білмеймін, бір жыбырлайды біреу ішінде дейді. Бар ғой ондай болса дейді. Ойлаңыз, көрші деген болады біздің исламда. Көршіге кіріп, халін сұрап, бізден жәрдем болса, біз біріксек, жақын тұрсақ, Құдайы көрші деген бар. Ертең пайғамбарымыз айтады, сенің көршіңнен сұрайды дейді. Сен жақсы болсаң, жақсы деп жазылады дейді. Сен жаман болсаң, жаман деп жазылады дейді. Осы хасаптың алып баратын жерлерінің ең ауыр нәтижелерінің бірі, ол хасатшы адам Аллаға шақырушы бола алмайды. Қаяқтан ғана Аллаға шақырсын, Алланың бергенін басқаға көре алмайды ғой басқадан. Бір кісі айтып береді. Бір
ағылшын ба, сол бір шетелдің адамы дейді, 10 жыл, 15 жыл жұмыс істепті бір осы мұсылман елдерінде. Жұмыс істеп, әптен сол халықпен өсіп кеткен ғой енді. Содан бір күні бір молдаға келіп, молдеке, мен пәлен жыл тұрдым өзі. Жүрегіме сіңіп кетті өзі, басқа жаққа қосыламайтын болдым, еліме де барамаймау білмеймін отырмын. Осы мен дін қабылдасам, дұрыс бола ма деді дейді. Сөйтсе әлгі кісі болмайды, болмайды. 15 жыл бойы осы жерде жүріп, соны көтермедің, қойын алайын, түк жоқ саған деп айтады. Соныменен бұл біраз жүрді дейді, жылап, ренжіп. Біраз уақыт жүрегіне сыймайды ғой әлгі, иманның шоғы, шоқ қой ол өртейді ғой жанының бәрін. Содан жаны қиналғаннан басқа біреуге барған сұрастырып. Барса, бірден кіріп, ассаламу алейкум, ассалам, мен осындаймын, осындай 15 жыл. Мен дін қабылдайш деп, болды, бисмиллахиррахманиррахим, калима айт деп айтты. Болды ма, тоқтай тұрсаңшы, кішкентай былай. Жоқ, еш нәрсе, калима айт, болды, мұсылмансың. Қалай, тез осылай ма? Иә, Құдайға сеніп тұрсың ба, Аллахқа? Иә, болды, калима айтсайшы тезірақ. Өліп қалмай тұрғаныңда. Сосын ана кісі калима айтты да жылады дейді. Сезінген ғой иманды. Мұсылман болдым деп жылады дейді. Сосын өзіне келіп кішкентай. Білесіз, осыдан 6 ай бұрын пәленшеге барып едім. Бұның дұрыс болмайды деп айтты. Дегесін мен таң қалдым дейді. Ойпырмай, неге бұндай болды екен деп. О кісі кетіп қалғасын, әлгі кісіге телефон шалып, пәленше, сіздің алдыңызға осындай кісі барған екен. Неге дін қабылдасаң болмайды деп айттыңыз десем, ей, 15 жыл бойы арақ ішіп, гүл айттап келіп, енді кеп намаз оқып жәннатқа кіріп кетеді ма сол адам? Кірмей ақ қойсын деп айтты дейді. Таң қалдым дейді. Яғни хасатшы адам Аллаға шақырушы да бола алмайды. Шақырса ол Аллаға шақырмайды. Өзінің ойлап тапқанына шақырады. Сөйтеді ғой қазір көпшілік. Ананы ұстанған ұстанба, кімді естіп жүрсің? Мынаны естіп жүрсің ба? Осыған естіп, осыған кел. Алланың дініне кел демейді. Аллахқа кел, пайғамбардың айтқанына кел демейді. Ананың, мынаның емес, бізге кел дейді, біздікі дұрыс дейді. Ол біз, өзінің нәпсіне шақырады ол адам. Аллаға шақырмайды ол адам. Сол аурулардың біреуі, ол кісі ғибадатын да ләззатпен орындай алмайды. Себебі, қайдан ғана ғибадатын ләззатпен орындасын, ол жүрегінде Аллаға дұшпан ғой. Түсінбедіңіздер ма дұшпандығын? Аллаға ол кісі дұшпандығы сол. Алла, неге анаған нығмет бердің, кетір деп тұр да оны. Алла кімге берсе де өзі білмей ма? Жоқ, ол кісіден сұрап біле ма әлде? Пәленше, кімге не берейін дей ма? Алла кімге, кімді абзал қылса не жағынан, соны абзал қылады. Кімді ұлық қылса, соны ұлық қылады. Кімге білім береді, кімге байлық береді, кімге атақ мансап береді. Ал ақыреттегі азабы оның ауыр еді. Соңғы айтатынымыз, өзіңіздің нәпсіңізге қараңыз. Оның емдейтін жолдарын іздеңіз. Оның емдейтін жолдарының біріншісі хасат, осы күндестікті, осындай күндеуді біреуде, біреудегі бар нығметті кетуін тілеуді жек көру керек. Жүрегіңіздің түбінен бұл амалды жек көруіңіз керек. Екіншісі, ол сол бір адамға деген кішкентай болса да жүрегіңізде сезім болатын болса, соған дереу қолыңызды көтеріп дұға қылыңыз, жақсы дұға қылыңыз. Я Аллахым, берген нығметін тағы да бер деңіз. Сонда ішіңіздегі нәпсіңіз бишара жыртылады. Атылып кетеді, пақ ата қалады. Сіз рахаттанасыз. Түсінесіз ба? Өткен нәпсіңіз мыжылды да ана жерде. Сол Алла үшін жасасаңыз, сол дұғаны. Білесіз ба? Пайғамбарымыз айтады, кімде кім екінші бір бауырының сыртынан қайырлы дұға қылатын болса, Алла тағала бір періштені алып келіп, саған да сондай болсын деп отырғызып қояды. Сіз тоқтамасаңыз, ана періште кетпейді, қияметке шейін отыра береді. Саған да болсын, саған да болсын деп тоқтамайды ол. Ойлаңызшы,
Ал сіз сонда, соның сыртынан дұға жасап жатып, өзіңізге де сондай нағмет тілейсіз. Одан кейінгі емі оның. Егер бір адамда бір жақсылық көріп қалсаң, соның сыртынан жақсы сөйлеңіз. Адамда жақсылық болады өз. Барлық адамды іздесеңіз, табасыз. Сол танитын жерге барып жақсы сөздер айтыңыз. Сонда жұрттың да жақсы сөздерін естесіз. Ол шынымен жақсы адам десе, жүрегіңіз күйет сосын. Ана жерде тағы да. Өйткені жұрттың махаббатын тартып алды ғой. Жұрт жақсы көреді екен ғой оны. Деп ішіңіз, нәпсіңіз жанат. Ішіңізде жүрегіңіздегі шайтан пақ ете қалады бешері. Қайтадан. Ойламыш. Сіз оған сондай нәрсені бірақ айтып қой деп атқан жоқ. Кейбіреулер бар ғой. Бір рет дұға қылады, бір рет барып айтып қайтып келді. Жоқ. Жүрегіңіздегі әлгі нәрсені кетіргенше істеңіз соны. Айта беріңіз соны. Дұға жасай беріңіз. Сіз дұға жасап шаршамасаңыз, Аллах қабыл етіп шаршамайды. Және ең соңғы нәрсесі ол өзіңіз сол адамның абыройы одан сайын артуға не жәрдеміңіз бар деп сұраңыз. Әдейен өзіңізге соған барып жақсылық жасатыңыз. Сонда нәпсіңізді толығымен капот қыласыз. Бітеді анау бишара енді. Амал жоқ, ары күндей, бері күндей шайтан бишара тұра қашады сосын. Нәпсіңіз қысылғаннан, ары бері қысылғаннан мына адам қолында ұстады ғой дегеннен басқа еш жаққа кете алмайды. Жүрегіңізге түбіне үңіліңіз. Адамның ауруы көп. Сол ауруларға дұрыс көзқараспен қарап, Алла Тағала солар жазылуын тілеңіз. Алла Тағала бізге бүкіл исламға бірлік берсін. Субханака Аллаһумма ва бихамдик. Ашхаду ан ла илаха илля ант. Астағфируку ва атубу илейк. Аллаһумма يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم اصلح لنا ديننا الذي هي عصمة امرنا واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا واصلح لنا اخرتنا التي اليها معادنا ربنا الله bilmegen ülkende kishide kunalarimiz keshirgesin ya allahum islamga quwat мұсылмандарға бірлік бергейсін. Я Аллахым, кімде кім исламға, елімізге дұшпандықта болса, өз бәлесін өзіне жауғызғайсын. Бізді одан аман алып қалғызғайсын. Я Раббым Алла, өзімізде, ағайын туыстарымызда дерт, сырқат, науқастар болса, оларға шипа бергейсін. Раббым Алла, қарыз құрыздарымыз болса, алашағымыз болса, соларды жеңілдетіп тез алуға, берешегіміз болса, аман есен жеңілдетіп құтылуға өзің нәсіп еткейсін. Я Раббым Алла, елімізге тыныштық, исламға береке бергейсін, халыққа амандық бергейсін. Раббым Алла, осы қол жайып отқан барлық халықтың күнәлерін кешіріп, өткен кеткен мұсылмандарды жарылқап, Раббым Алла, дүниелік, ахиреттік, қандай да бір тілектеріміз болса, соларды қабыл еткейсін. Аллахумма салли аля сайдина Мухаммадин фил ауалин. وصلى على سيدنا محمد في الآخرين وصلى على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا عدد ما أحاط به علمك وخط به قلمك وأحصاه كتابك وارض اللهم عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين